Жалпы Қаныштың әңгімесі Имантай биден басталады, яғни Қаныштың әкесінен. Имантай би Нұрым бәйбішесі екеуі бір сәбиге зар болады. Сөйтіп ұзақ уақыт сәби көрмей жүрген күндерінде Имантай би аңға шығып кеткен екен. Сөйтіп жолда адасып қалады. Сосын жолды ақыр аяғы таба алмай, түн ішінде жалғыз өзі түнеуге тура келеді, сол жапан түзде, айдалада. Сол кезде мынадай бір қызық, ғажап бір оқиға болады. Құса күндердің бірінде Имекең әлдеқайдан келе жатып, иесіз далаға түнейді. Айдалада жалғыз жатқаны көңілін елегзітті ме? Кім білсін, әлден уақытта ақ бозатты, ақ сәлделі, ақ шапанды әулие кейпіндегі жан иесі үстіне төне түсіп, «Ей пенде, құла түзде жападан жалғыз жатқаның қалай?» деп шүйледі. Жолаушы аң қуып жүріп, серіктерінен адасып қалғандығын айтады. Байғұсым, жоққа жеткен жүйрік көрдің бе? Сағым қуған адамда ырыздық болмайтынын білсең керекті. Бұдан бұлай жалғыз жүрмін деп бекерге налыма, жарқыным. Қойныңа жаратылыстың 3 шаранасын салдым. Соларға емініп, мауқыңды бас деп ғайып болады. Әлденеге күсталанған жолаушы олай-бұлай қарманса, түлкінің, қасқырдың және барыстың көзін енді ғана ашқан күшіктері екен. Кейбір деректерде барыстың емес, арыстанның күшігі деп келеді. Бейкүнә мақұлықтар қашудың орнына Имантай бидің қолтығына кіре түседіміз. Таң саз бере бір жола оянған би, өрекпіген көңілін баса алмай, әлгі бір ғажап көрініске жан дүниесі елжіреп, біраз жатады да, едәуір бұрыс болса да, Төртуыл жұртының Батагөй қарты Құрмантай абыздың ауылына ат басын бұрады. Жақсылықтан үмітіңді үзбе, қадірменді Сәтекем ұрпағы, дейді абыз Имантайдың түсін қуанышқа жорып. Ауылыңа барған соң, әке шешеңнің алдынан өтіп, төсек жаңғырт. Алла хош көрсе, 3 перзент көресің. Біреуі түлкідей сылаңдаған көрікті қыз бала болар. Екеуін бөрідей айбарлы, арыстандай қайратты ұлдарға жордым. Аққа оранып келіп аян берген сірә Қыдыр атаң. Өзің ұзақ жасап, бақ жұлдызың жарқырап, перзенттерің атыңды 6 алашқа таратып, бақытқа шаш етектен кенеледі екенсің. Тәубе деп Хақ Тағаланың шексіз құдіретіне құлшылық етуден жаңылма. Астындағы жүйрік торыны Батагөй абызға атаған Имантай ауылына жеткенше асығады. Келе ақ көрген білген сол күнде 70 теңсерген әкесі Сәтбай мен шешесі Күнсұлуға жеткізеді. Олар да тәубе десіп, боз бие сойғызып құрмалдық жасаудың соңында ибалы қылығымен өздеріне сүйкімді келін болған Нұрымға сөз салады, һәм еріне кіші қосақ таңдауда оның өзіне міндеттейді. Имантайдың төсек жаңғыртуы 1890 жыл. Әлиманың жасы сол күндерде 28-де деседі. Аққұбаның әдемісі, қой көздері адамға жылы шыраймен жымия қарайтын тәрбиелі Әлима жаңа жұртында да үлкен кішіге бірдей сыйлы болып жоғымды қылығымен танылды. Ауыл аймағы оны тоқал, кіші қатын деп кемсітпей, ақ жеңеше атандырды. Әлиманың қадірі бала тапқан соң тіпті асып кетті. Ақсақалы 4-ші мүшеліне тақаған шағында сүйген тұңғыш қызының есімі Қазиза. 2 жылдан соң Әлима тағы да перзент көтереді. Жасы 49-ға шыққанда 4-ші мүшелінде зарығып да, сағынып та көрген ұлына Имекең ерекше қуанып, ат жарыстырып, палуан күрестіріп, той жасаған деседі. Ол балаға Құрмантай абыздың айтуымен Ғабдол Ғазиз деген есім беріледі. Ырымшыл Имантай әулие абыздың баяғы жорамал сөзіне имандай сеніп, нәресте күтуден, яғни 3-ші баласын күтуден жаңылмаған. Қос-қосағынан сол ойын жасырмай, Құдай берерінен жазбасын деңдер. Тағы бір мәрте бала сүйемін. Біздің әулеттің атағын тегінде шартарапқа жаятын нағыз барыс сол болады дейді екен. Көкек айының туарына бір тәулік қалғанда, ақ түйенің қарны ақтарылды. Әлима ұл туды. Бұл жолда Құрмантай абызға жаушы жіберіледі. Қадірменді Имеке, дейді абыз ауыл иесіне қарап. Мына балаңды ел билейтін бек, я болыс, мырза, Әлқисса батыр деген балама есімге байламаймын. Мұның да есімін ат ұстар үлкенің Ғабдул Ғазизге ұқсатып, Ғабдул қоямын. Тәубәшіл көңілің разы болғай, жадағай жабығыл емес, еңсесі биік һәм мәртебелі құл атансын деген үмітпен Ғабдул Ғани атаймын.
Қарт абыз нәрестенің үлбіреген бетін ашып, ашық маңдайын еміне иіскеп, құлағына тақай түсіп, «Ей бейкүнә балақан, бұдан былай сенің есімің Ғабдул Ғани, Ғабдул Ғани, Ғабдул Ғани болады» деп 3 мәрте қайталап дұға оқып, рәсімді батасын жасап, бетін сипады. Төл шаңырағындағы осы оқиғаны Имантай би қастерлеп ұстайтын Құран кітабының қалың мұқабасының ашық жеріне доңыз жылында жаңа есеппен 1899 жылы наурыз айында яки марттың 31 жұлдызында мейірімі мол жаппар жаратушы Имантай есімді құлына ұл сыйлады. Есімін қасиетті кітаптан қарап Ғабдул Ғани қойдық деп тәптіштеп жазып қойыпты. Мәртебелі құл деді ме абыз ата деп қайыра сұрайды да, кенет ойнақ қылықпен жымиып Әлима басын шайқайды. Жоқ, би атаң перзенті ешкімге де құл болмайды. Құлдың мәртебесі биік және еңселісі болады. Ең абзалы бұл шіркінді Ғани дейміз. Қысқа әрі нұсқа. Әлде Ғаныштай дейміз бе? Тап солай. Есімің құтты болсын Ғаныштайым менің. Ұзақ жасап, мәңгі менің қызығым боп жүре бер. Жазмыштың жазуы десек те рауа, күллі ауыл қуаныштаған мерейлі сол кеште орауда отырған Әлима анасы аузына алған есім нәрестеге бір жола бекіген. Ауыл аймағы баланың азан атын ұмытып, Ғаныштай деп бертінде Ғаныш дейтін болды. Шамалауымызша, мектепке қатынап сірә орысша жазу үрдісіне түскен кезде, сол есім тағы да өзгеріп, Қаныш болып түрленген. Енді Имантай бидің түсін естіген соң сіз мүмкін ойларсыз. Сонда Имантай би кім болған? Әулиелігі болған ба деген секілді. Бұған шәкәрім айтқандай, жүрегі таза адамдар, зұлымдықтан амандар, қиянатсыз надандар әулиеден кем емес дейді. Яғни Имантай би ондай бір керемет көрсеткен әулие болмаса да, даудың төрелігін айтқан сондай әділ би болған. Сондықтан ол кісі әулие болмаса да, әулиеден кем емес, сондай ақ жүрек кісі болған деп сипаттасақ болады. Имантайға қарасты кіші ауыл еншіге тиген бірер үйір жылқы мен 100 қаралы ұсақ малды көбейтпеген. Шақтап ұстаса ел арасындағы дау-дамайға билік айтқан сайын құлқын қамын ұмытпаса, бөлек ауыл шыққаннан бергі жылдарда қолындағы дәулет қаншаға көбейер еді. Алайда Имантай би парамен мал жиып шіріген бай болуды ту бастан тәрк еткен. Алдына жүгініске келген даугерлерге әділ төрелік айтып, тура ғазы атанудан айнымаған. Сол үшін де қаржастың мың айдаған байы болмай, қолы ашық, сері көңілді, аузы уәлі, билігі баянды әділ азаматы атанған. Қанағатшыл кексе би әрине бұған да тәубе дейді. Дүниеден перзентсіз өткенде қайтер еді. Имантайдың әкесі Қаныштың атасы Сәтбай да көкірегі ояу, иманына берік кісі болған. Осы ауылдың көшбасшы ақсақал туралы, яғни Сәтбай қажы туралы, екі дерек Исабай мен Байжан жариялаған Қажыға барған қазақтар кітабында келтірілген. Алғашқысы Баянаулалық тәуіп етушілердің 1901 жылдың 31 желтоқсаны күні Ресейдің шекара кеденіне берген ресми қолхаты. Екінші құжат Ақкелін болысынан Меккеге аттанған 8 адамның тізімі. Сол 8 адамның үшеуі 75 жастағы Иса Шорманов, 74 жастағы Алтыбасар Жылқыбаев және 80 жастағы Сәтбай Шөтікұлы Сәтаев. Үшеуі де сол сапардан туған жұртына оралмаған. Барлығы да Меккеде опат болған. Ханкежан бір жосым тыныш бала болды деп әңгімелейді оны бесікте тербеткен Нұрлан Қасенов. Басы бақырдай үлкен еді, көп ұйықтайтын. Жер басып отырған шағында, жүре бастаған кезінде басы ауған жағына құлап, зәремді алғанын қалай ұмытайын. Би атам сол күннің өзінде менің осы балам не сөз ұқпайтын маубас, не елден асқан данышпан болады. Бас бітімі өзгеше зор жаралған дейтінді. Тағы бір ауылдасы Садық қарт, менің анық білетінім Қаныш бала болып өскен жоқ. Кішкентай кезінен онда үлкеннің мінезі болды. Деп таңырқаса, Қамыш есімді замандасы, ойнап өспейтін бала бола ма? Қанышпен асықта ойнадым, алысып та ойнадым. Бізден бірақ бір ерекшелігі, бір ойынды көп ойнамайтын, тез ерігетін. Ойын үстінде әр алуан тапқырлық жасап, зейінімен ұтып кететін деген куәлік айтады.
Ғалымның дербес мұрағатында мұндай естеліктер әлденеше. Мұқыш Шәдетов естелігінде мынадай да оқшау ой айтылған. Жайлауға шыққанда сиырдың өлі жүнінен доп жасап қақпақыл ойнайтынбыз. Жалықсақ әлдеқандай бір тақырды меншіктеп алып асық соғамыз. Қаныш та бізден қалмайды, тек ұзақ ойнап жарытпайды. Өзен табанынан ақтас іздеп, көбіне өз бетімен лағып жүреді. Қаныш жуа іздеп тауға шықса, сасыр алу үшін сайға құласа, көбелек қуып өзен жағаласа, әлде біреу жолына әдейі шашып кеткендей ақ түрлі түсті әдемі тастар көзіне бірден ілігеді. Жылан жондыр шұбарала, аспан реңдес жасыл көк, сынған беті шырша кескінді ирек-ирек, я қолдан қиғандай қошқар мүйіз өрнегі бар ақшағыл, мөлдірлігі шыныдай опырылмалы жұп-жұқа тастар. Бірде-бір даланың қара қошқыл жер тасына ұқсамайды, жаратылысы жұмбақ жыныстар. Қалайша тастап кетесің? Көтере алса, сол қалпында әйтпесе бір мұртын сындырып әкетеді. Кішкентай Қаныштың қалтасын тесетін құрт, ірімшік, асық емес, даланың нақышы бөлек жабайы тасы. Үлкен апасы аузын бүрмелеп арнайы тіккен асық қалта да ақыр аяғында тас салатын дорбаға айналған. Ойын баласына әлбетте ермек көп. Қанышта барлық сәби атаулыға тән шалдуарлық қылықтың талайын көрсеткен. Ұйықтап жатқан әпкесі Қазиданың қойнына құрбаға салып жіберіп, я торға түскен жарғанатты қазандағы сүтке тоғытып үй үшін бір шошытқаны, Сәтбай әулетінің үлкендері кейіннен ертегідей тамсана жыр ететін еркелік нышаны. Қаныштың алып соқ дейтін иті болған. Бір күні қызық болды деп әңгіме шертеді Нұрлан ақсақал. Күзеуден қораға келіп қонғанбыз. Шарбаның көбейіп, үлкен кіші түгелдей әбігерге түсетін беймаза мезгіл. Пәлі кенжені қараңдар деген дауысқа жалт қарасам, қолында сүйреткен бірдемесі бар Қанкежан қара мұрынның үстінен бері түсіп келеді. Соңында арсалаңдаған алып соқ. Тұра жүгірдім. Қырдың сұр қоян екен. Тамағынан ит қысып тастаған. Біз шаруа қамдап жүргенде Қанкежан жаз бойы көрмеген үйреншікті ойын төбелерін аралауға шығады. Ажал ғой, қалқан құлақ сорлы қараған түбінен тұра қашыпты. Жүйрік алып соқ қойсын ба? Дөң асырмай бас салған. Не керек, күздің қара суығында бүрсеңдеп жүрген бізге аяқ астынан себеп табылды. Балаң аңшы болды, өз бетімен қоян алды деп, Нұр апаның еркіне қоймай марқа сойғызып етке бір тойдық. Сөйтіп Қаныштың балалық шағы өте береді. Қаныш 6-7 жасқа келгенде оған да оқуға бару керек болады. Яғни ауыл молдасынан сауатын ашу керек. Бірақ Қаныштың жайына тоқталмас бұрын, алдымен Қаныштың әкесі Имантай жайлы оқып кетейік. Себебі Имантай да кезінде ауыл молдасынан сауатын ашқан соң омбыға барып орысша оқыған, парсыша оқыған, сондай көзі ашық кісі болған. Сол күндегі қазақ ауылының тірлігі сыпыра көшіп жүріп алдындағы малына жайылым іздеумен шектелмеген. Ертеңін ойлаған қамкөңіл ел жақсылары жан сақтау әрекетімен қоса келешек өміріне рухани азық болар кәсіп іздеп іңкәр көңілі тояттар, суаттар да қарастырған. Әлбетте бастапқы жол жоба Сәдекеңнің ізбасар үлкені Имантайға түскен. Ауылда жүріп мұсылманша сауатын ашқан соң-ақ ол 1862 жылы 17 жасында Туқияндағы салт атты жолаушыға 3 күндік жол болатын Омбы шәріне аттанып, Әбдірахим есімді ғұламаның медресесінде 3 жыл дәріс алып, араб, парсы, шағатай тілдерінде кітап оқитын сауатқа жетеді. Орысшаға да тілі жаттығып, аз кем түсінік алған. 1897 жылғы санақтың арнайы сұрауына Имантай Сәтбаев «По-русски понимаю, читаю» деп жауап берген. Омбыда оқыған кезінде Имантай Шоқан Уәлихановпен танысып, жақын араласып, тіпті бір пәтерде біраз уақыт бірге тұрады депті академик Әлкей Марғұлан. Имантай жас жігіт күнінде Шоқан білімпаздың кімді болсын өзіне баурай білетін игі әсерін сезінген. Шоқанның ұшан теңіз білімдарлығына өмір бойы тәнті болып, өз ұрпағына сүйсіне әңгімелеуден жаңылмаған. Соған дәлел біртуар азамат Шоқан 1865 жылы дүние салғанда әкесі Шыңғыс төре Жетісуға марқұмның мүрдесі жерленген алтын емелге өкілетті топ аттандырғанда, мінәжат етушілердің санатында нағашы жұртынан да бірнеше кісі қосылған. Алыс сапарға ықылас білдіргендердің бірі 20 жасар
Имантай Сәтбайұлы. Имантай Сәтбайұлы омбыдағы 3 жылға оқудан өзге мектеп көріп білім алмаған, бірақ өз бетімен ізденіп, білімін молайтудан өмір бойы жаңылмаған. Ескі тарих, шешендік сөздерге, өлең жырға, батырлық дастандарды тыңдауға ерекше құмар болыпты. Кейбір әндерді домбыра сүйемелмен өзі де көп көрім шырқаған деседі. Зарқұм, Қызылтабан, Хасен, Шәкірат сияқты ұзақ қиссаларды әлденегеш жырлайтын дүлдүл жыршыларды ауылына қонақ етіп, сый-сияпат беріп, құрмет көрсеткен. Жас кісінің Имекең алдынан өтуі оңай болмайтын. Тезге түскендей, не профессорға емтихан бергендей сезім кешетін, депті академик Әлкей Марғұлан ілгеріде біз сілтеме жасаған естелігінде. Өйткені Имекең жастарға сын көзімен қарап, олардың болашағына зор ынтамен ден қойған. Бұл туралы мынадай оқиғаны еске түсіруге болады. 1916 жылы жаз күні Имекең мен Сәкең әңгімелесіп отырғанда, екеуінің үстіне Қазанда оқып жүрген бір топ студент кіріп келеді. Олардың ішінде заң факультетін бітіргелі жүрген Мұқыш пен Базарбай деген жігіттер бар. Студенттердің мінезі, сөйлеген өрескел сөздері Имекеңе ұнамайды. Ол кісі көзінің қырын Сәкең деген Сәдуақас Мұсаұлы Шорманов. Сәкеңе тастап, «Мырза, осы балалардың оқуы, білімі Шоқанның оқуынан қалай?» депті. Шоқанның оқуы бұлардан әлде қалай төмен. Ол тек қана кадет корпусын бітірді. Бұлар университет бітірейін деп жүр. Арасы жер мен көктей. Сол кезде би бұлай деген: менің ойымша, бұлар мен Шоқанның арасы да жер мен көктей сияқты. Шоқанның ойына жете алмаса, бұлардың көп оқығанынан не пайда? Шоқан аз оқыса да көпті оқыған. Оның білімі, ойы бұларға қарағанда асқар тауда емес пе? Шоқан сөйлегенде кәрі де, жас та, білімпаз да оны тыңдауға құмартып, бар ынтасын салып құлақ түруші еді. Шоқанның қасында бұлар кім? Екі сөздің басын құрап сөйлей білмейді. Ешкімді Шоқандай өзіне тарта алмайды. Тек тірі болғай деп, ойшыл қарт сол кездегі жастарды қатты сынайды. Имекең өз жазбаларын, кітаптарын арнайы сандықта ұстаған. Сол қойма ол кісі дүниеден озғанда өзге мұрасымен қоса үлкен баласы Ғазизге ауысқан. Рухани мұраның одан арғы шерлі тағдырын филология ғылымының докторы Имекең немересі Шәмшиябану Қанышқызы Сәтбаева Сәулелі әулет кітабында зор өкінішпен 1937 жылы НКВД қызметкерлері Ғазиз ағаны омбыда ұстағаннан кейін үйін тінтіп бір сыпыра кітаптарын, қағаздарын салған бумаларын 3 жәшікке толтырып салып алып кеткен деп мұңая шертеді. Сәтбай ауылы жастарының білімге құштар өнегесі құнарлы жерге түскен дәндей өнікті болды. Осы жолда бұл әулеттен озық оқыған Зейіннің үлкені Әбікей еді. 1881 жылы дүниеге келген ол үлкен ауылдағы молда алдынан өткен соң-ақ омбыға аттанған. Сол шәрде жүріп орыс оқуына құнығып, екінші басқышты орыс-қазақ училищесіне ілігеді. Одан соң тоқтап қалмай шалғай қала демей Семейдегі мұғалімдер семинариясында оқып, 1908 жылы тәмамдаған. Бұдан әрі жас білімпаздың сайын даланың әр жерінде ашыла бастаған бастауыш мектептерде сабақ беретін алғашқы мұғалімдер қатарында көреміз. Әбікей Зейінұлының игі үлгісі Сәтбай қажының немерелеріне де дариды. Жәміннің мағазы, сол шаңырақтың ән әуен әлеміне әуей тұяғы, Әбдікәрімде оқуды мұсылманша бастап, соңынан омбыдағы орыс мектебінде оқыған. Күндердің күнінде оқуға ынтығу кезегі Имантай ауылының өлкелі жердің құрағындай бойлап өскен жастарына да дариды. Ең әуелі Әбсәлям, одан кейін Ғазиза мен Ғазиз, Нұрым шешесі оюмен көмкеріп, әдемілеп тігіп берген боқшаларын арқалап, үлкен ауылдағы молда алдына жаяу жалбылап қатынай бастайды. Бұл болса қыстауға қонған қара күзден көктемге дейін. Жайлауға шыққан жаз күндерінде де үзілмейтін тірлік. Сәтбай атасынан бастап, ауыл ағасы Имантай, өзге де үлкендер 7-8 жасқа іліккен баланы мұсылманша хат танып, қасиетті Құранның бірнеше аятын жатқа білуге міндеттейді. Бұл парыз. Ал одан кейін оқуыңды қай тілде қанша жыл оқысаң да талабың мен зейінің шешер әрекет. Имантай ақсақалдың жас ұрпақ тәрбиесіне талабы да аса қатаң болған. Ес біліп, етек жиған бала ертелі-кеш ойын қумай нақты қарекетпен айналысуға тиіс. Молдалыққа жалдаған адамдары да әсіре шариғатшыл немесе шала сауатты дүмшелер емес, оқу озық қалаларда медресе тамамдаған оқымысты жандар.
талабына қарай сұрау демекші, алдындағы шәкіртке олар Құранның аяттарын сыпыра жаттатудан гөрі оқығанын оқып, жаза білетін сауатқа жетуін көбірек қадағалаған. Араб, парсы тілдерінде басылған кітаптарды оқу шәкірттердің бірінші парызы. Ал аятты мақамдап жақсы оқу екінші, үшінші жылдардың еншісі. Бір жайт анық, обалдағы осы мектептен сауатын ашқан бірде-бір шәкірт кейінгі ғұмырында дін жолына құлай беріліп, молда атанып, басына сәлде салмаған. Көбі Имантай мен Әбікей ағаларына еліктеп, үлкен қалаларда, білікті мектептерде оқуға құштарлық аңғартқан. Имантай бидің кенжесі Қанышта мұсылманша тіл сындыру мектебінен қалыс қалмайды. Шәкірт бала ұстаз алдында тізесін бүгіп, жазу тақтайын көлденең ұстап, қағаз қарындашын сайлап, төмен қарап, мөлеген қалыпта әдеп сақтап тым-тырыс отыруға тиіс. Еркі өзінде болса, Қаныш бір күнде бұл үйде отырмас еді. Қарамұрынның басынан сырғанақ теуіп, болмаса құла тайын ерттетіп алып, екі ауылдың ортасында желмен жарысып жүруі хақ. Немесе Бөкештің оқу кітабын тізесіне қойып, тасқа басылған терідей қалың беттерін сипап, суреттерін тамашалау қандай қызық. Оның кітабы өзінікіндей емес, ерекше әдемі безенген. Әсіресе суреттері керемет. Қаныштың бірақ жолы болды. Ол оқуға барған кезде Обалда Троицк медресесін тәмамдаған Жұмаш Жолдыбайұлы есімді жас білімпаз молдалық еткен. Жұмаш молданың алдында Қаныш 2 жыл отырады. Көп жылдар Имекең тәрбиесінде болып, кіші ауылда өскен Тәрмізи Әбсәләмұлы Имантаев бұл жайында Қанкенің оқуға зеректігі сонда-ақ мәлім болған. Ол біз құсап ескі оқуды әлденеше қыс мыжыған жоқ. Сөзді де ежіктемей бірден оқып кетті. Мұхтасар мен Биданды арабша оқудың алғашқы басқыштары тез меңгерді. Сол себепті де би атам оны молда алдында көп ұстаған жоқ деген куәлік айтады. Сол жылдарда кішкентай Қаныш тағы бір ұстаздан дәріс алған. Әдетте бұл сабақ өз үйінде, әкесінің алдында өтеді. Әмбе оның кесулі уақыты болмайды. Қысы жазы бірдей, екеуінің көңілі қалаған кезде жүреді. Балам, жыр сабағын ұмытпалық, кітабыңды әкел, дейді әкесі. Былғармен тысталған қалың кітапты құшақтаған Қаныш әкесінің алдына келіп отырады да, саңқылдаған ашық даусымен оқи бастайды. Оқуы аса жатық емес, әредік дұрыс оқып отырмын ба дегендей күдікпен әкесіне жаутаңдап қарайды. Ақындардың есімі де бейтаныс. Руми, Сағди, Хафиз, Жами, Науаи. Сөйтсе де бұларды оқу Молдекең алдында шар жүгініп отырып Құранның түсініксіз аяттарын жаттағаннан әлдеқайда қызық. Көбіне оқитыны жүздеген бет ұзақ жырлар. Жүсіп Зілиқа, Ләйлі Мәжнүн, Гүлстан, Мың бір хикмет, Дивана, Пәни. Әке еңбегі зая кеткен жоқ. Талапты шәкірт ескі заман ақындарының асыл мұраларын өз бетінше оқитын болды. Арада көп жылдар өтеді. Сауықтыру орнында жатқанда, дос-жарандармен бас қосқан мәжілістерде, немесе оңаша қалып ойға түскен сағаттарда Қаныш Имантайұлы парсы тілінде мақамдап сөйлеп кетер еді. Әдетте бұл Қожа Хафиздің я Омар Хайамның ғазалдары болады. Қасындағылар аң-таң. Қай уақытта оқыған, қалай үйренген? Шында ол парсы, араб ақындарының кейбір жырларын ғана білетін. Шаршаған әлденеге қамыққан кезінде солардың мөлдір қайнарынан ләззат алып, бойын сергітіп өзінше демалып отырар еді. Әрнеге еліктегіш кішкентай Қанышқа туған ағасы Бөкештің әуей өнегесі де айтарлықтай әсер еткен. Ғазекең келіні Шәрипа Смағұл қызының ауызекі әңгімеде бізге ағатай қағазға өте ұқыпты кісі еді, әсіресе кітап жинауға. Бұл Қаныштың ағасы Ғазиз жайында болып жатыр. Семей мен Омбыға жолаушылап барғандарға ақша беріп, ылғи бір жаңа кітаптар алғызатын дегенді. Күн сайын бір беті ажырайтын күнтізбек алдырып, бірақ оны жыртқызбай, өткен күннің бетін жіптің астына қыстырып қоятын. Сол бетке ауа райын, желдің бағытын жазып, жауын шашын я боран келе жатқан күн ілгері есептеп шығарып, ел жұртқа ескертіп отыратынды. Орыстандыру саясатының зардабы қазақтардың мұсылманшылық парызын өтеуге де кеселін тигізуде. Әкімшіліктің рұқсатынсыз олар ешқайда тырп ете алмайтын дәрменсіз
халге жетті делінген. 1905 жылдың 26 маусым күні Қоянды жәрмеңкесінде жиналушы 12.767 қазақ қол қойған құзырхатта. Сол себептен де мешіт салу, медресе мен мектеп ашу туралы арыз хаттарымыз әрдайым жауапсыз қалып келеді. Халықтың мүддесімен де, оның тарихи құқықтарымен де санаспай, бәрі соның орыстандыру саясатының жолына құрбандыққа шалынып отыр. Десек те, заман өзгерді. Шорман ауылында 1903 жылы қазақ жеткіншектерін орысша оқытатын мектеп ашылды. Ғажапты қараңыз, дала халқының талап тілегімен емес, мәртебелі губернатор кеңсесінің арнаулы жарлығымен. Яғни халықтың сұрауымен емес, патшалық биліктің өз тарапынан мектеп ашылып отыр. Осындай оқу ұясы Павлодар оязының тағы екі жерінде, Қараоба, Маралды болыстарында шаңырақ көтерген. Ойда жоқта аспаннан түскендей таңғаларлық қамқорлық. Кеше ғана емес пе еді? Ояздарда тұратын киргиз жақсылары Орынбор, Омбы, Семипалат шәрлерінде ұлттық гимназия ашу үшін ақша жинапты. Тауыққа бидай не керек тары тұрғанда дегендей, киргиз сорлы алдындағы 5 ешкісі мен жалғыз тайын қасқырға жегізбей, барымтаға алғызбай, аман ұстап үйінде тыныш отырса қайтеді екен деп қазақ оқығандарының игі талабын әжуа еткені. Алайда бұлардың ниеті ешқандай да ақжүректіктен туған емес. Бұлардың ниеті мүлдем бөлек. Кереғар, сондай арам пиғыл. Киргиздарды ұтымды басқарып, өзімізге пайдасы тиетін қайтарымға не көмекші етеміз десек, сауаттандыру керек. Олардың ортасынан хат танитын адамдар әзірлеп, шаруашылық, әкімшілік жұмыстарды солар арқылы жүргізу қажет. Ал Ильменский сияқты ағартушы миссионер ғалымдардың ойынша, татар, башқұрт, мордва, бурят және киргиз балаларын орыс әліппесімен сауатын ашып, орыс мектебінде оқыту православие дініне тартудың ең төте жолы. Бұл осы халықтардың рухани мұра, байырғы жазуларынан тезірек ажырататын басты жедел амал деген. Яғни бәрінің де түп есебі бұратана елдің көзін азмаз ашып, соңынан сауын сиырдай мәңгі бақи сау. Оқуға алынған шәкірттердің жасына бірақ қатаң шек қойған, 15-16 жастан кем болмауға тиіс, және тек қана ер балалар. Өйткені бұл мектепті олар қысқа мерзімде бітіріп, бірден кеңсе қызметіне кірісуге тиіс. Оқу бағдарламасы да болыс хатшысы, тілмаш, іс жүргізуші сияқты жеңіл-желпі қызметтер атқаруға бейімделген. 4 жыл оқып, жасы 20-ға келген шәкірттің әрине әрі қарай оқимын деп басын қатырмайтыны, тезірек үй болып мал табуға ұмтылатыны ескерілген. Бұл жерде оқу мерзімі 4 жыл. Қысқасы, барлық ынта тәрбиеміз тілмаш, хатшы, іс жүргізуші кадрлар әзірлеу деп жазып қойыпты. Имантайдың өз шаңырағынан бұл мектепке тұңғыш қатынаған түлек Бөкеш еді. Яғни екінші баласы алғашқы көрген ұлы. Қаныштың ағасы Ғазиз. Ауыл ішінде оны Бөкеш деп атап кеткен. Бұл 1907 жыл. 2 жылдан соң оған Қаныш та қосылады. 9 жылы ол 10 жаста. Ал губернатор кеңсесінің болыстық мектептерге тек қана 15-16 жастағы киргиз балалары қабылдансын деген қатаң бұйрығы неліктен ескерілмеген. Ізбасар ұрпағының жастай орысша оқып, өнер білімге талпынуын ойлаған Шорман ауылының иелері шәкірт жасына шек қойған ережеге бертінде өздерінше түзету енгізген. Соның пайдасы кішкентай Қанышқа да тиеді. Мұғаліміміз Григорий Васильевич тамаша кісі еді. Қазақша өлең айтатын, қарттармен кеңес құратын. Бірақ классқа кірісімен қазақшаны ұмытып, тек қана орыс тілінде сөйлейтін деп әңгімелеген Қаныш Имантайұлы 1949 жылы. Григорий Васильевич атбас кісі болатын. Алғашқы жалақысына сатып алған сырт тұлғасы өте көркем көк аты болды. Жұрт оны Крыша көк дейтін. Григорий Васильевич атына жат десе жатады, тұр десе тұрады, шап десе далаға шаба жөнеледі. Ауылдағылар соған таң болады. Тілсіз жануарды дегеніне көндіріп алған кісі балалардың орысша сөйлемеген еркіне қояма. Оқу бұған әбден қонған. Мұның айтқанын бұл жұтпай орындау керек десіп, бір-біріне мадақ айтқанын талай рет естігенмін.
Шәкірт Сәтбаев, тақта алдына, дейді Григорий Васильевич. Қаныш жан-жануарлардың суреті ілінген тақтаға келеді. Мынау не? Жеребенок, дұрыс балақан, түсі қандай? Сабырасый. Осы құлынды қасқыр жеп кетті дейік. Соны енді Имантай атаңа қалай айтасың? Бала томсырайып тұрып қалады. Қане қасқырды орысша қалай айтасың? Білсем де айтпаймын деп, шәкірт теріс айналады. Ай, сірә ұмытып қалғансың, Потому что не мог жеребенка съесть волк. Наш Хасен аға шибко смелый табунчик, не дал бы ему, деп сарнай жөнеледі. Ересек балалар ду күледі. Мына шіркіннің құртақандай болып қиқарлығын қара. Терентьев қолын жайып жас шәкірттің ұтымды жауабына сүйсініс білдіреді. Сөйтсе де Қанышжан, мысал үшін айтып көрсеңші, қане не дер едің, деп түсін суыта, үнінде қадайда қайыра сұрайды. Қасқыр сияқты жыртқыш аңның атын атауға болмайтынын білмейтін ұстазына Қаныш томсырая қарап, отец Саврасова, жеребенка не съел хищник, потому что он далеко ускакал, дейді. Бір күні мынадай екінші бір қызық оқиға болған. Жоғары басқыштың оқушыларына арналған тексерме есепті тақтаға жазып қойып, Григорий Васильевич төменгі басқыштың балаларымен сабақ бастайды. Әжептәуір күрделі есеп. Сақалды шәкірттерінің оны бірер сағат мыжитынына сөз жоқ. Сондықтан да дайындық бөлімдегілермен алаңсыз шұғылданып жатқанды. Григорий Васильевич кенет екі оқушының әлденеге келісе алмай таласып отырғанын аңғарады. Құлағын салса, Қаныш пен зында болыстың бозбала баласы. Жоқ, оның дұрыс емес, дейді Қаныш сыбырлай сөйлеп. Өзің бері қараш, есебің екі амалмен шығады. Өй, сен не бұлшылдап отырсың, Сендердің есептерің өте оңай, біздікі қиын. Амалы да көп болады. Көп болғанда шаруаң қанша, дұрыс шықса болды емес пе? Қисық сөйлейсің, ойлансаңшы, мә тезірек көшіріп ал. Өй, қой әрі, жайың отыр. Танауын сүрталмай жүріп ақыл айтады, деп намыстанған жігіт теріс қарайды. Григорий Васильевич екеуінің қасына келеді. Болыс баласы соңғы басқышта оқиды. Қаныш болса мектепке екінші жыл ғана келіп жүр. Есептің 4 амалын жуықта ғана үйренген. Сөйтсе де өзінен едәуір үлкен, үйленгелі жүрген ересек жігіттен артық меңгерген. Күрделі есепті оп-оңай шығарып қойыпты. Осы оқиға себеп болды ма, әлде зерек шәкіртінің ерекше қабілеті ойландырды ма, 1911 жылдың көктемінде Григорий Терентьев Имантай биге арнай келіп тосын әңгіме бастайды. Мына балаңыз би зерек қана емес, тума дарын, жаратылысы бөлек жан. Емеке абзи, Қанышты қалада оқыту керек, дейді. Әй, Жагор Шырақ, әуел сенің оқуыңды тауысында. Әлі 2 жыл оқу керек. Тауысты деп есептеңіз, ақсақал. Менің Қанышқа берерім шамалы. Білгенімді беріп болдым. Апырай, көп көрім оқуың барсықыл, деді. Шынымен түгесіп қойдың ба? Бәлкім таусылмаған да шығар. Бірақ абзи ұстаздық тәжірибем айтады. Зерек баланы болыстық мектепте ұзақ ұстау болашағына обал. Қазірдің өзінде ол орысша жап жақсы сөйлейді. Кем кетігі болса қалада түзеп алады. Ең бастысы оқуға зейіні, ынтасы керемет. Емеке абзи, Қаныш балақанның болысқа хатшы болған мен қаламаймын. Сіз ақылды адамсыз. Баланың бағын байлап, ауылда ұстамаңыз, абзи. Жас күнде оқып алса, айбат болады. Япырай, Жагор Шырақ, мұның енді мен үшін оңай шаруа емес. Сол жылы Имантайдың жасы 60-тың алтауына шыққан. Төрінен көрі жуық шамада. Зарығып, сағынып көрген 3 қарғасы желкілдей өсіп, жетіліп келеді. Өмір заңына не шара, 2 ұлдың алдындағы қазидасы жас жұртқа жаралған бала. Енді бірер жылда құтты орнына қонады. Ал мына егіз қозыдай 2 ұлы. Екеуі де еркіне жіберсе қала асып ұзағыра оқуды тілегендей. Оқыған інілер де сөйткенін жөн көреді. Бірақ, бұл туралы ойлай бастасақ, қарт бидің жүрегі сыздап, ет бауыры езіледі. Екеуінде тезірек аяқтандырып, немере сүюді қалаған көңілі пендешілікке де бұрғандай. Құлазған көңілге кім демеу, дәтке қуат не? Бөкеші ересек, мінезі алғар, өмірге танымы бар. Ал қанке жаны тірі пенденің момыны, ерекше жуас. Денсаулығы да жақсы емес, терісі сүйегіне жабысқан қатпа бала. Бейтаныс қалада бір күні ауырып қалса, көз алдынан тасаға, жат қалаға оқуға жіберіп ауылда өзі қайтып отырады. Көктемде 12-ге толды. Ес білмейтін әңгүдік шағы емес пе тайыры. Алайда оқытпай болмайды. Жагордың ақылы көңілге қонады. Жазғы демалысқа келгенде Қанышты қалада оқыту жайын әбікей де айтатын болды. Бұл кезде ол керекуге ұрымтал жерде
ертіс бойындағы мектепте бала оқытатын. Қанкежанның ендігі тәрбиесін маған жүктеңіз би аға. Оқуына өзім басшы боламын деп ол қолқа салып отыр. Жаз бойы әр құйыл толқуда болған әке көңілі ақыр осы уәжге тоқтады. Бөкеш қолында қалады, үйленіп өзіне қолғанат болады. Ал Қаныш бақталайына жазғанын байқап көрсін. Тек алысқа емес, Керекуге барады. Оқу басталуға 2-3 күн қалғанда Әбікей ағасы немере інісін училищеге апарды. Меңгерушісі Овсянников шашы едірейген ұзын бойлы кісі екен. Қаныштың Ақкелі мектебін 2 жылда жедел бітіргендігі туралы куәлігін қолына алып, үздік бітіргенің бек қуантады шәкірт Сәтбаев деп қарсы алды. Ал қане қымбаттым бір өлең оқып жібер. Қаныш қызараңдап ағасына қарайды. Әбікей Зейнуллында үн жоқ, жай барақат отыр. Мұныңыз қалай қымбаттым, ұмытып қалдың ба? Түсінемін, жаз қызығы, жайлауға шыққан ауыл, кең дала. Қандай өлең оқуға ықылас етесіз, мәртебелі мырза, деп Қаныш кенет Овсянниковке жасқана қарайды. Мені Яков Игнатьевич деп атауыңызды өтінемін. Кімнің шығармасын жатқа білесіз? Рахметін, соны оқыңыз. Ұстазы Григорий Васильевич үйреткендей Қаныш қақшиып тұра қалып, самбырлаған ашық даусымен «Русский стихотворец Федор Иванович Тютчев, весенняя гроза» деді де, рұқсат күткендей ересектерге қарады. Неге бөгілдіңіз? Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы резвясь и играя, грохочет в небе голубом. Бала мүдірген жоқ, заулата жөнелді. Әр ырғаққа тыныс белгісіне мән бере мәнерлі үнмен оқыды. Алғашқы таныстық үшін жарап тұр. Ризамын қымбаттым, бек ризамын. Тағы кімді оқиын? Пушкинді білем, Тургеневті жатқа оқиын, дейді. Бүгінге жетер. Осы да болар, дейді жаңағы күтіп алған кісі. Бұл мектепке ол Ақкелін болысының пансионатқа жіберген шәкірттері есебінде тіркелген. Қаныш бірақ пансионатта жатпайды. Сол жылы облыстық мектептен осы училищеге мұғалім болуға шақырылған Әбікей ағасының пәтеріне орналасады. Керекуде оқитын қыр балалары Әбікей ағасының үйіне келіп жүреді. Бұл үйге үйір. Көңілдері ақ жарқын, қолы ашық аға жеңгесі Қанышқа еріп келген шәкірттерге «Балалар, қарындарың ашқанда үй дәмін сағынсаңдар, келіп жүріңдер» деуден сірә да жаңылмайды. Амал не, үйге сыймай кейде бастасып, аяқтасып жататын күндер де жиі болып тұрады. Қазақ СССР-на еңбегі сіңген мұғалім Алексеевтің естелігінен. 1911-12 оқу жылының бірінші жартысында училищенің дайындық бөлімінде оқыған Қаныш Сәтбаев білімге құштар, ынталы шәкірт екенін аңғартты. Барлық пәндер бойынша әрдайым үздік бағалар алудан танбады. Сол себепті училищенің ұстаздар кеңесі 2-ші жарты жылдықта оны 1-ші сыныптың келесі басқышына бірден көшіру туралы шешім қабылдады. Шәкірт Қаныш Сәтбаев ұстаздардың сенімін ақтады. Үздік оқып жазғы емтихандардан өте жақсы бағалар алды. Сөйтіп ол училищенің 1-ші бөлімін 2 жыл оқудың орнына 1 жылда тамамдады. Қаныштың көркем әдебиет кітаптарын оқуға ынтасын аңғарған Әбекең інісін бірде халық үйіне ертіп барады. Ағасының есеп карточкасымен алатын ұзын тізбеге көп замай жаңа авторлар қосылды. Толстой, Максимов, Сервантес, Жюль Верн, тағы басқалар. Ауылда жүргенде қолына түскен кітапқа мәз еді, қазір таңдап, талғап, авторларына қарап алады. Қаныштың мазмұндамалары училищенің үлгі тақтасынан түспейтін болды. Жазу үлгісі аса көркем емес. Ал тақырыпты сипаттап, орыс тілінде қатесіз, еркін жазу жөнінен училищеде онымен теңесер шәкірт некен саяқ. Керекудің зиялы қауымы жарғабақтың үстінен қоршау тұрғызып, ертіс арнасынан су тартып сырғанақ құятынды. Үлкендер мұз айдынына кешке таман көбіне жексенбі күндері келеді. Күндіз онда жан болмайды. Іскер Терентьев мұғалім мұның да қисынын келтірді. Мұз айдынын тазартып тұруға міндеттенді. Есесіне шәкірттері тегін сырғанайды. Коньки тебуге Қаныш та үйреніп алды. Мұз айдынға ол дене шынықтыру сағатында ғана емес, жексенбі күндері кейде кешке де келеді. Әлбетте ағасына еріп. Әбікей Зейнулла бұл өнерге шәкірт кезінде әуес болған. Қазір ол Керекудегі маңдай алды конькишілердің бірі.
Терентьев мұғалімнің тағы бір қыры ән әуен саласында танылған. Кесулі сағатта сабақ кестесі бойынша шұғылдану бір басқа, Терентьевтің бұл өнерге жан тәнімен берілген соншалық демалыс уақытын түгел дерлік училищенің ән күй бөлмесінде өткізеді. Тынымсыз еңбек зая кеткен жоқ, көп ұзамай-ақ ішекті аспаптар оркестрі дүниеге келді. Оркестр құрамында 2 скрипка болған. Алексеевтің куәлігіне қарағанда, соның бірінде Қаныш Сәтбаев ойнаған. Рас, алғашқыда ол мандолина тартуға құмарланыпты. Алайда скрипканың жан жүйені шымырлатар сиқырлы үніне еліккен музыкалық қабілеті өзгеше шәкірт тынбай шұғылданып, ақыры оркестрдің бірінші скрипкасын иеленді. Музыкамен қатар Қаныш биді де артық қадірлейтін еді, деп баяндайды Әлкей Марғұлан. Краковяк, падиспан, полька, мазурка, вальс билерін сол кездегі қазақ жастарында Сәтбаевтардан артық ешкім билемеген. Соңғы жылдардың өзінде Кисловодта демалып жатқанда бұл билерді Қаныш өте әдемі билеуші еді. Бұл Қаныштың есейген ересек шағында. Сондықтан Горький атындағы санаторийдің карнавалында 1-ші жүлдені әрдайым оған тартатын. Қаныштың бұл өнерді жақсы көруі сонша, демалысқа барған сайын осы күнгі фокстрот, танго, хали-гали, чача билерін үйреніп, оларды да әдемі орындайтын. Тіпті бір жылы твист биін үйренуге құмартып, оның да ырғақтарын келістіре тым әдемі билеп кеткені есімде. In the morning, fever, yeah, I burn for soon. Captain Smith and Pocahontas. Went down, the rapid tempo of the music fell. C'est la vie, say the old folks. It goes to show you never can tell. Осылайша жебедей зымырап 3 жыл өте шықты. Қаныш жазғы демалысқа қайтар кезінде оны Бапай деген кісі алып қайтады. Содан ұзақ жолда неше алуан әңгіме айтып, кейде ән шырқата ән салып, жас серігін зеріктірмейтін Бапаң, оқуды тым көбейтіп барасың, Қанкежан, бітетін күні қашан деп сұрайды. Шәкірт ағынан жарылып, ой, әзірге бітпейді аға, әліге оқимын десе, Бапаң кәдімгі ренжіп, ойбой, әбен құсап біздің қолға түспей алысқа ұзап кетем десеңші, несіне арамтәр болып сені ерсілі-қарсылы тасып жүрмін. Қой айналайын, осы жерден қалаңа қайта қой деп, атының басын тежей қалт тұра қалады. Шәкірт бала сенер-сенбесін білмей жол серігіне жаутаңдай қарайды, аң-таң. Рас-ау, мен осы не үшін оқып жүрмін деп алғаш рет ойланады. Шіркін-ай, оқуымды тезірек бітірсем, халық мұғалімі деген куәлік алып ауылға қайтсам, төңіректегі ауылдардың балаларын жиып, Григорий Васильевич сияқты мектеп ашсам. Бабай аға, қорықпаңыз, түбінде ауылға қайтып келемін. Сіздің Қасен ағаның немерелерін оқытамын, дейді, тоқтап тұрған серігіне жымия қарап. Олай болса жүрелік Қанкежан. Би атаңда 2 көзі 4 болып жолға қарап отырған шығар. Шынында да мұғалім боламын. Әбікей ағам бізді оқытса, мен елдегі балалардың көзін ашамын деп ойын түйеді. Бапаңа ілесіп қоян шоқыраққа көшкен шәкірт бала. Қайда барсаң да көрерің теңсіздік, қорлау, кемсіту. Оқымай, қырдағы елдің көзін ашпай, бұдан құтылмайсың. Мәшһүр Жүсіп атамыз, өнерге ғылым білім болсаң жерік, берілер ақыр көркін басыңа ерік деп қай заманда айтқан. Олай болса, деп өзін қамшылайды. Өзі көріп жүрген теңсіздік, әділетсіздіктің себептерін Қаныш қазбалап Әбікей ағасынан сұрай береді. Сол кезде Әбікей ағасы, оқуыңды қадағала Қанышжан, ғылым киім талғамайды, көкірегі ояу, ынта қойған кісіге қонады. Білекті бірді жығады, білімді мыңды жығады деген сөзді шығарма жадыңнан, деп ақылын айтады.
12 жасында Керекуге келген шәкірт бала енді 15-ке толды, оқуын аяқтады. Бойы ғана емес, ойы да өскен. Үлкендермен жайланып отырып әңгіме шертеді. Сауық құрған мәжілістерде скрипка я домбыра тартып, ән де шырқап жібереді. Оқыған кітабының оқиғасын майын тамыза әңгімелеп, қайра айтып беру қандай. Сөз саптауы салмақты, жүріс-тұрысында мол парасат бар. Ауылда жүргенде Нұрым апасы өбектеп, жылы болады деп кигізіп қоятын түйе жүн күпісі мен сең-сең тымағын, саптама етігін баяғыда тастаған. Қазір ол қалаша киінеді. Қайырма жағалы, жез түймелері жарқыраған қара пальто, шәкірттер аса ұнататын сәнді кител, аяғында қисық табан қызыл етік, бұтында галифе шалбар, шекпелі кең көйлектің сыртынан жібек белбеу буынады. Басында мақпал қара бөрік, қатпа денесі де ширап, бойы ұзара түскен, шаш қояды. Шашы біртүрлі әдемі, толқынданып тұрады. Сонымен оқу жолындағы екінші басқыш, тағы бір мектеп тәмам болды. Оны да мерзімінен 1 жыл бұрын және үздік бағалармен бітірді. Сөйтсе де қанағатсыз жас көңіл тояттар емес. Бұдан да гөрі биігірек қияндарды тілегендей. Әбікей Зейнулла сол көктемде Семейдегі мұғалімдер семинариясынан шақырып алған. Орыс тілі мен әдебиетінен сабақ беру ұсынылыпты. Әбең үй ішімен елдегі үлкендермен ақылдасты. Сірә көңілі ауса керек, семинария 2 сыныпты училище емес, деңгейі жоғары оқу орны. Семейде уездік қала Кереку емес, облыс орталығы. Орыс зиялылары, оқыған қазақ азаматтары жиын жер деп толғанып жүрді де, ақыры жазғы емтихан бітісімен көшуге жинала бастады. Ал Қанышжан екеуміз ертең 2 жаққа жүргелі отырмыз. Оқу жөнін не істейтін болдың? Әлде ауылға барған соң ойланасың ба? Би атаң бұған не дейді екен? Өзіңіз қандай кеңес бересіз? Меніңше, сенің алдында 3 түрлі таңдау бар. Біріншісі, омбы қаласы. Сәті түсіп бара қалсаң, әрине үлкен шар, мақтаулы оқу орындарының біріне түсіп кетуің хақ. Дайындығың жаман емес, бірақ ол елден қашық, таныс кісі жоқ, қатынасқа да қиын. Би аға да сені омбыға сірә жібере қоймас. Екінші оқу осы Керекуде. Мұнда да биыл 2 жылдық мұғалімдер курсы ашылғалы отыр. Оны бітіріп шықсаң, болыстық мектепке мұғалім боласың. Ал сен үшін 3-ші жол, көңілің қаласа, Семейдегі мұғалімдер семинариясына бару керек. Ашылғанына 1 жыл болды, оқытушылар да өте білікті. Би аға да мен бара жатқан соң бұған қарсы бола қоймас. Өзім де осыны жөн көріп отырмын. Онда уәде осы болсын, Семейде жолғайық, дейді. Алайда жас сол жылы 70-ке ілінген Имантай кенже баласының шалғайдағы Семейге баруын аса жарыта қоймаған. Қаныш оқу жайында сөз бастаса естімегенсіп, әңгіме сүреңін басқа жайға аударады. Немесе 1 жыл ауылда болып демалсаң қайтеді. Мынау соғыс дақпырты да жақсы емес. Ел жай не болады деп қамыққан шырай аңғартады. Қарт бидің ойланған қатері расқа шықты. Қыс бойы дүйім елді дүрліктірген соғыс өрті бір-ақ күнде 19 шілдеде бұрқ етті. Бұл оқиғаның жалғасын Сәтбай ауылының болашақ күйеуі, яғни Раушан Әбікей қызының жолдасы, қарт бимен талай мәрте мәжілістес болған, бағадан бері естелік айтып отқан Әлкей Хақанұлы Марғұлан 1969 жылы жариялаған естелігінде егжей-тегжей сөз еткен. Байқасам, Қанышжан не тамақ ішпейді, не жарытып кісімен сөйлеспейді. Бүгілі бойға түсе бастаған деп есіне алғанды сол жылда Емекең менімен әңгімелескенде. Әбенмен, яғни Әбікеймен, ақылдасуға болмайды. Ол кісі өскемен жайсаң шығып кеткен. Бірнеше күн ойланып толғанғаннан кейін қой, баланы жүдетуге болмас. Не де болса, бір жалғызға тапсырдым деп, тамыз айының басында Қанышты ертіп Керекуге аттандым. Емекеңнің қасына айнымас қоңсылары Бабай мен Қозбағар ереді. Төртеуі 1 жұма жүріп ертіс бойына таянғанда Қаныш: «Әке, мен Керекуге бармай-ақ қояйын, онда барсам оқуға кешігемін. Мені осы қызыл шырпыдан кемеге отырғызып жіберіңіз», дейді. Сөйтіп жолаушылар Семейге баратын кеменің келуін күтіп, қызыл шырпыда 1 апта жатады. Бір күні шай ішіп отырғанда, деді Емекең әңгімесін жалғап, келе жатқан кеменің даусы естілді. Жүрегім су ете түсті. Қаныш бұдан былай жалғыз кетеді.
өртеніп тұрған соғыс өрті мынау. Көңіл жүдеу, ел арасында ауру сырқау көбейе бастаған. 15 жасар баланың тағдыры не болады деген ой кеудені кернеп, есімді тандырғандай. Ауылға қайтадан алып қайтуға болмайды. Оған баламның көнетін түрі жоқ. Бұл екі ортада қозыбағар атты жегіп, жүкті артып қойған. Қанышжан алдымда мөлиіп, тез шығуды өтініп тұр. Арбаға үнсіз отырып кемеге келдік. Қанкежан ішке кіріп кетті, бізді болса кіргізбеді. Кеме жүруге айналды. Қанышжан жүгіріп шығып бізге қолын бұлғады. Қасымдағы бапай мен қозыбағар көздерінен жас мөлтілдетіп, аман болғай деп тұр екен. Өзім де ішімнен соны айтып, елге қайттық. Әйтеуір қимай әкесі басқа амал жоқ, Қанышты оқуға жібереді. Сөйтіп Қаныш Семейге келеді. Семейде ол Мұхтар, Жүсіпбек сияқты саңлақтармен кездеседі. Содан барлығы бірігіп майданға кіріседі. Енді қызық басталады. Оны келесі бөлімдерде тарқатамыз.